Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Бүгін 1 наурыз, алғыс айту күні. Баршаңызға құтты болсын. Сондай-ақ бүгін қасиетті жұма күнінде өздеріңізбен қауышып отырмыз. Біздің қонақжай студиямызға, Таңшолпанға келіп жайғасқан қонақтарымыз бар. Ендеше таныстырып өтейік. Жасыл экономиканы қолдау коалициясының атқарушы директоры Асқат Мырза. Сондай-ақ сол жобаның жеңімпазы Шолпанай Тұрдышева. Асқат Сүлеймен, біздің студиямызға қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Енді жақында ғана әйелдер кәсіпкерлігін қолдау арқылы ауылда өмір сүру сапасын арттыру конференциясы өтпек. Асқат Мырза, әңгімеміздің әлқиссасын осыдан бастасақ. Қайырлы таң барлықтарыңызға. Енді бүгін шынымен де көктемнің алғашқы күні. Біздің конференциямыз өткелі тұр. Бүгін бұл жоба негізінен 7 жылдан бері жүзеге асып келеді. 2012 жылдан бастап биыл 7-ші жыл. Біз бүгін барлық қазақстандықтарды осы жобаға қатысуға шақырамыз деп конференцияны жариялаймыз. Яғни біздің жобамыз ашылды. Жыл сайын біз әйелдерді оқытамыз осы жоба бойынша. Енді жеңімпаздарымызды қазір көктемде бастайтын болсақ жобаны күздің уақытында жариялап 10 жеңімпазымызды марапаттайтын боламыз ауыл форумында. Және бұл жұмысқа барлық өңірлерді қосып жатырмыз бүгінгі таңда. Себебі өздеріңіз білесіздер, енді кешегі өткен Нұр Отан партиясының съезінде де оның алдында да әрдайым білесіздер басымдылық мынау ауылды, тек қана ауыл емес, басымдылық жалпы жұмыссыздықты жоюға, одан кейін шағын кәсіпкерлікті ашуға бағытталып отыр ғой, жалпы мемлекет болып. Сол тарапта біз жұмыс жасап жатырмыз. Оның ішінде біз ауылдағы жұмыссыз әйелдерді қолдау бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Себебі біздің ойымызша бұл қала мен ауылдың ортасындағы айырмашылық үлкен. Қазақстанның өзінде ауылдағы әйелдер тарапы аз қамтылған болып есептеледі қалаға қарағанда. Сол себепті бұл жобаның бетбұрысы негізі ауылдағы әйелдерге бағытталған. Дұрыс айтасыз, Асқат Мырза, сөзіңіз аузыңызда. Жалпы әйел кәсіпкерлер де бүгінгі сәтті пайдаланып сіздерге үлкен алғысын жаудыратын жар. Қадірлі көрермендер, бүгін бізде сонымен қатар қонақта осы жобаның жеңімпазы Шолпанай ханым келіп отыр. Сөз кезегін өзіңізге берсек, жалпы бұл жобадан қаржылай көмектен бөлек не күтесіз? Ол яғни бизнес тренингтер болсын, кәсіпкерлікті одан әрмен қарай жандандыру болсын, сол турасында әңгімені бастасақ. Осы былтыр жеңімпазы болдым. Осы Осакаров ауданына Ақбұлақ ауылында 1 гектар жерге жылы жай салдым. Қазір ауыл шаруашылық кооперативін аштық. 20 адамнан тұрады. Не деймін, жылы жайға үйренемін. Жылы жайға тағы да үйренем деген әйелдер болса, әрине оларды үйретіп, және жасыл технологияның жасыл технологияның сон дәріптеу дейсіз ғой, сон насихаттау. Да, жасыл технологияның мектебін ашқым келеді негізі. Ауыл әйелдеріне үйрету, және біздің өнімді бүкіл Қазақстанға емес, және шет елдерге экспорт қылуға негізі ниетіміз бар. Ал қазір сіздің жасап жатқан өнімдеріңізді қай аймақтар қолданады? Қарағанды. Қарағанды облысы. Қарағанды қаласы. Қарағанды қаласы. Өзіміздің Осакаров ауданы. Ол яғни көкөністер ғой. Көкөніс, қияр, қызанақ, не көкөністер түрлі, мынау укроп, сельдерей, мына жаңа шыққан севосточный слад, не дейді ма, зелени дейді ма, соған ұқсасты дегенде уже. Бұл жерде айта кету керек, жасыл технологиялар деп айтып жатқаны бізді Шолпанайдың алғашқыда барлық жеңімпаздарымыз, барлық қатысушыларымызға біз ауыл шаруашылығында немесе өндірісінде жасыл технологияларды қолдану бойынша тренинг өткіземіз. Шолпанай да сол тренингте өтіп, мысалы өзінің жылыжайында қандай технологиялар, тамшылатып суару, агроталшық, гидрогель деген сияқты сондай технологиялар. Асқат Мырза, сөзіңіз аузыңызда, жалпы осы жобаға қанша қаржы қарастырылды, қандай аймақты қамтисыздар, қандай бағыттарды, қандай сферада деген сияқты, сол турасында ендеше әңгімемізді одан әрмен қарай көріп өтсек. Тақтаға шығып көрсетейік. Жақсы. Мархабат. Мархабат. Мына біздің жобамыз жалпы 2012 жылдан бастап 3 облыста, бұл Алматы, Ақмола,
Ақмола облысы. Және 2016 жылы Қарағанды облысы қосылды. Және Шолпанай ханым біздің Қарағанды облысында жеңімпазы. Иә, Шолпанай ханым Қарағанды облысының жеңімпазы. Жалпы үш аймақтан осы жылға дейін, бүгінгі күнге дейін 11 мың әйел оқытылды. 11 мың әйел оқытылды. 11 мың әйел оқытылды. 7 жылдың ішінде. Иә. Осының ішінде енді ең мықты деген жаңағы 51 әйелге қаржылық қайтарымсыз грант берілді. 51 грант 4000 ақш долларынан. 4000 ақш долларынан. Ол жаңағы кәсіпкерлікті бастауға, иә? Кәсіпкерлікті бастауға 4000 ақш долларынан берілді. Бұл несие ретінде беріледі ме, әлде? Жоқ, бұл қайтарымсыз грант ретінде беріледі. Тамаша. Мысалы, Шолпанай сияқты тағы да 50 әйеліміз бар Қазақстан. Бірақ айта кетерлігі, мысалы, оқыту мынау Алматы, Ақмола, Қарағанды облыстан тек қана ауылдық жерлерінде жүргізіледі. Бірақ дегенмен осы жобаға мынау тек үш облыстан ғана емес, басқа өңірлерден келіп өзі оқимын дейтін болса, келіп бұл грантқа да қатысуға мүмкіндігі бар, жобаға қатысып жеңімпаз атануға. Мәселен, бұл үш облыстан басқа оңтүстік Қазақстан облысы, шығыс Қазақстан облысы, Қостанай және де қателеспей Ақтөбе облыстарынан бізде жеңімпаздарымыз бар. Яғни басым бөлігі осы жерден, бірақ қалғандары да жаңа басқа өңірлерден жеңімпаздарымыз бар. Тамаша. Yeah. Тамаша, жалпы соңғы кезде әйелдер, әйел кәсіпкерлерді қолдау үрдісі қалыптасқан. Жалпы ол турасында сіздер не айтар едіңіздер? Біздің көрермендерімізден де осындай сұрақтар туындайтын шығар. Жерде енді, неге ерлер емес, неге әйелдер? Айта кету керек, себебі әйелдер біріншіден мынау дүниежүзілік банкі бар ғой. Солардың пайымдауынша әйелдерге берілген несие, бұл жерде несие емес, айта кету керек, берілген несие бойынша 90%-нан артығы әйелдер қайтарады екен. Олар себебі жауапкершілікті сезінеді. Және де жауапкершілікті сезінген кезде олар үйіндегі біріншіден бала шағасы бар, кәсіпті де дөңгелете біледі. Екеуін қатар сөйтіп қайтарса, мемлекетте егер барлық әйелдеріміз дамыған болатын болса, сол себепті сіздер әйелдерді қолдайсыздар. Әрине, әйелдерді қолдаймыз. Тамаша. Ол себепті ғана емес, себебі бізде әйелдер көбінесе жаңағы асқан енді жұмыссыздық әйелдер жағынан көп статистика бойынша ерлерге қарағанда. Сол себепті осы жобаны қолдап отырмыз, әйелдерді жоба тарапынан. Керемет, тамаша. Жалпы сіз не айтар едіңіз? Мен айтарым. Әйел кәсіпкерлер көбейіп жатыр. Ол сіздерге жұмыс істеген кезде оңай ма, әлде? Жоқ, өйткені әйелдер ол біледі, үйін ойлайды, үй жағдайын ойлайды, жолдасыма кішкене көмек болсын дейді. Бірінші кезекте ана ғой, ол кісі мысалы жолдасына көмек болсын дейді, балдарына дегенде әйел өз үйін ойлайды ғой әуелі. Өз жағдайын ойлайды. Сол үшін бүкіл облыс бойынша қазір мына 5 облыста теплица қоямыз деген әйелдер бар. Мынау Жезқазған, Таразда, сосын мынау Жанарқада Анара Курманова деген қыз қазір теплица салам деп әрекет жасап жатыр. Қарқаралыдан Лейла деген қыздар. Бұл енді бірден бір көрсеткішіміз мына Шолпанай. Бұл жылжай салғаннан кейін барлықтары көбісі жылжай тренд айналып кетті осы трендке. Осы Шолпанайды мысал ретінде көрсетеміз де. Енді осы жаңағы конференцияда сіз өзіңіз сөз сөйлейсіз ғой, спикер ретінде қатысады, иә, Шолпанай ханым. Үлкен рахмет, сіздің кәсібіңіз жана берсін. Осы жобаның жеңімпазы болған Шолпанай Тұрдышева ханым бүгін бізде қонақта болды. Сонымен қатар Асқат Сүлейменов мырза жасыл экономиканы қолдау коалициясының атқарушы директоры. Қадірлі көрермендер, біздің бағдарламамыз Таңшолпан шағын жарнамадан кейін жалғасады. Бізбен бірге болыңыздар.